тіпті осыны айтып келіп жатыр. Осындай. Жүрсін аға, осыдан біраз уақыт бұрын сізден сұхбат алуға келгенімізде сіз арбада отырған едіңіз. Бүгін өз аяғыңызбен жүргеніңізді көріп қуанып қалдық. Қалай емделдіңіз, қалай нәтиже шығардыңыз? Шетелге барып демделдім, Астанаға, Алматыға. Соның аяғында мен саған айтайын бір қызықты. Алматыда жалын деген зауыт бар екен. Бақанастың күрішінің қауызынан бір капсула жасап шығарады екен. Және қарақат дейтін директоры бар. Соның айтуына қарағанда бұл тек бақанастың күрішінен, басқа жердің күрішінен шықпайды екен. 9 жыл зерттеп осындай бір дауа тапқан екен. Соны түсімде бір шалға баян бір, мына дәрінің жүрісінермен қалбарып бір, соған ем болады деп айтты дегенін әкеп берді. Соны ішіп ішкені жақсы болып қалдым. Қан қысымым да азайып, қантым да түсіп, аяғымнан да басып қалдым кішкене. Алысқа бармағанмен ақырын ептеп ептеп жүремін таяғыма сүйеніп. Осындай енді өзім ойлаймын, қаншама мыңдаған адам маған тілек қосып, саулығымды тілеп жатыр.